Алғыс айту мерекесі аясында бейбіт уақыттағы жас батырлар диалог алаңы өтті. Ол төтенше жағдай кезінде ерлік көрсеткен жас қаһармандарға арналған. Басты тақырып мектеп оқушылары мен студенттер танытқан игі істерді көпшілікке паш ету. Өзге аудандардан 50 бала онлайн қатысты. Ерлігімен көзге түскен 11 жасар Иларион Агафонов шамбырлы кезде суға батып бара жатқан мысықты құтқарған. Өтіп бара жатқан үлкендерден көмек сұрағанымен біреу де бұрылмаған. Я решил сам вытащить ее. Мысықты өзім құтқарып, көмектесуді жөн көрдім. Оны судан алып шығып, құрғатып тамақ бердім. Өткені бұл біз сияқты тірі жан. Менің орнымда кез келген азамат осындай іс жасар еді деп ойлаймын. Выходя на улицу, я услышал странные звуки. Иттер үріп жатқан. Мысықтың бір түрлі дауыстарын естіп далаға шықтым. Бір қараған сәтімде бір топ ит мысықты талап жатқанын көріп қалдым. Көшеде адамдар өтіп бара жатып, тіпті оған қарамады. Мен иттерді қуып, мысықты өзім құтқарып алдым. Жақындап қараған кезде оның ішінде жараны көрдім. Сондай-ақ жаз мезгілінде Зеренді көлінде жан түршігерлік жағдай орын алған. 10-шы сынып оқушысы Артем Каблуков суға батып бара жатқан баланы құтқарып қалған. Бұл оқиға барысында құтқарған жігіт өзінен бірнеше жас үлкен студент екені анықталды. Жас қаһарманға аудан әкімшілігінің атынан марапаттау қағазы табысталып, құтқарушылар атынан алғыс айтылды. Подвигу и героизму есть время всегда. Ерлік пен батылдылыққа уақыт әр қашан табылады. Бейбіт Қазақстанда өмір сүріп жатқанымызға қарамастан, балаларымыз азаматтық позициясын көрсете біліп, ерлік пен осындай істерді атқарған. Бұдан бөлек алаңда 9-шы сынып оқушысы Милана Пахаденко, Вероника Давыдова мен Ризат Кеңес бастан кешкен оқиғалармен бөлісті. Өз өмірін қатерге тігіп шұғыл жағдайда көмекке келген батырларға білім басқармасы ұжыматынан алғыс айтылды. Сондай-ақ әр бала өз ауданында жеке марапатталды. Аида Хамитова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.